14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Амма баъд. Ассаламу алейкум, қадірлі көрермендер. Біз мұсылман болғаннан кейін әрбіріміз 5 уақыт намаз, 30 күндік оразамыздан басқа атқаруымыз керек болған, Алланың алдында жауапты болған, әріде сауапты іс болған амалдардың бірі жетім-жесірге қарайласу. Алла тағала Құран-кәрімде жетімдер жайында 21 аятта айтып өтеді. Яғни сол аяттардың ішіндегі бір аятында Алла бізге мынаны ескертіп өтеді. Жетімдердің малын өзі араларында батыл жолмен, яғни теріс жолменен жеуші болмаңдар дейді. Олай болатын болса, жетім жесірге қарайласу шариғатымыздың біздерге бұйырған бір әмірі. Қоғам болғаннан кейін әлбетте біреудің ғұмыры қысқа болады, біреу ерте кетеді, біреу жастайынан кетеді, немесе өзінің бала-шағасының қызығын көрер сәтте кетеді. Сондықтан да қайсы бір қоғам болмасын, сол қоғамда жетімдердің болатындығы, жесірлердің болатындығы бұл табиғи мәселе. Ал енді ислам діні осы жетім мәселесін, қоғамдағы жесір мәселесін шешу үшін біздерге үлкен бір аманатты, бізге сауапты бір істі бұйырды. Яғни жетімдерге қарайласуды, жесірлерге қарайласуды бұйырды. Сол сауапты істің біреуі осы жетімдер болатын болса, ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өзінің бір хадисінде айтады: мұсылмандардың ішіндегі үйлердің ең жақсысы ішінде жетімдерге пана болған, жетімдерге қолғабыс болған үй дейді. Ал сол мұсылмандардың ішіндегі үйлердің ең жаманы жетімдерге зәбір көрсеткен үй деп бұйырған пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Және де ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, яғни қоғамдағы осы орын алған оқиғалардан туындаған жетім мәселесіне келген кезде мынаны бұйырады біздерге: кімде кім жетімге қарайласатын болса, оған көмек беретін болса, меніменен жұмақта бірге болады деп екі саусағын былайынан көрсеткен екен. Яғни екі саусақтың арасында үшінші саусақ болмағандықтан, яғни пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға де сондай ана дүниеде, ақыретте, жәннетте бірге болатындығын сүйіншілеп өткен. Сол себепті пайғамбарымыздың өзі бүкіл ғұмырында жетімдерге қамқор болып өтті. Бір күні пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Ухуд соғысы болады. Сол Ухуд сайқасында пайғамбарымыздың көкесі Хамза қайтыс болады. Сол Хамзаның артында қызы қалады. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сол қызды, Хамзаның қызын кімге беру мәселесіне келген кезде, хазіреті пайғамбарымыздың немере інілері Джағфар және де хазіреті Али және тағы бір інісі пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның үшеуі, яғни өз ара таласқа түседі. Бұл жетімге мен қамқор боламын, мен көмек беремін дейді. Сол мәселеге келген кезде үшеуін анықтай келіп, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам хазіреті Хамзаның қызын Жақпардың үйінде қалуын ұйғарады. Өйткені Жақпар радиаллаху ханхтың анасы сол хазіреті Хамза радиаллаху ханхтың жұбайының сіңілісі болған еді. Яғни туыстық қатынасы жақын болғандықтан сол хазіреті шахид болған Хамзаның қызын Жақпарға береді. Яғни бұл жерден біз мына нәрсені ұғынамыз: ағайындар арасында жетімге қарайласу үшін бір сауапты істі бір өз ара, яғни бөлісе білу үшін осындай қадамға баруы бұл үлкен бір біздер үшін сауапты іс екендігін аңғартады. Ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам бір сахаба келіп өзінің жүрегінің қаттылығын, яғни мейірімсіздігін шағымданып айтқан кезде пайғамбарымыз сол сахабасына былай деп кеңес береді: егер жүрегің жұмсақ болсын десең, мейірімді болғың келетін болса, кедейлерді тамақтандыр және де жетімдердің басын сипа деген екен. Өйткені ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам, кімде кім жетімнің басын сипайтын болса, сол сипаған кезде қолына қанша шаш, талшық шаш тиетін болса, Алла тағала сонша сауапты жазады дейді. Яғни жетімге қамқорлықтың ең төменгі дәрежесі, ең болмаса сол жетімді мейірімділікпенен басын сипауды пайғамбарымыз ескертіп өтеді. Өйткені сол қолыңызға, алақаныңызға қанша шаш тиетін болса, соншалықты сауапты Алла сізге нәсіп етеді. Ухуд шайқасынан кейін әкесінен айырылған бір сахабаның баласына пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам мейірленіп басынан сипайды.
Сонда сол сахаба айтады ғой, мен қартайдым, қартайған кезде шашым ағарды, бірақ пайғамбарымыздың қолы тиген жер сол баз баяғы қалінде қара күйінде қалды дейді. Басқа шашының бәрі ағарса да пайғамбарымыздың қолы тиген жер ағармады деп бұйырады. Дінімізде осы жетімге, жесірге қарайласу бұл сауапты іс екендігін біз пайғамбарымыздың хадистерін осылайша көз жеткізіп көруімізге болады. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның өзі 6 айлығында анасының жатырында жатқанда әкесінен жетім болады. 6 жасына келген кезде анасы Амина қайтыс болып пайғамбарымыз жетім болады. Тұл жетім болып өседі. Бұған қатысты Құранда да Алла Тағала бұйырып отыр. Сондықтан да біздер осы жетім мәселесіне келген кезде пайғамбарымыздың амалдарын ең болмаса жүзеге асыра білуіміз керек. Қазақ даласында да өз уақытысында жетімдер үйі деген мәселе болмағандығын баршамыз білеміз. Өйткені біздің ата-бабаларымыз дінімізді жақсы түсінгеннен кейін дініміздің осы жетімдерге қарайласу мәселесіне жүзеге асырудың ең әдемі тетігі ретінде өз арасында, ағайын туыс арасында соларға қамқор бола білді, пана бола білді. Өкінішке орай қазіргі таңда тастанды баланы көрген кезде, яке болмаса әртүрлі қоқыстарда жолдың шетіне сол сәбилерді тастаған кезде соншалықты дәрежеде біздердің, яғни жетімге қарайласуға, яке болмаса сол балаға жан ашымау мәселесіне келген кезде қаншалықты біздің, яғни руханиятымыздың жұтаңдағаны, иманымыздың әлсірегендігінің бір айғағы болмақ. Әрине, мұсылман баласы мұндай іске бармауы тиіс. Өйткені бұл Алла Тағаланың құзырында үлкен күнә қалып барады. Жетімнің малына қол сұғу, жетімге зәбір көрсету шариғат бойынша үлкен күнәнің бірі. Ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам бір хадисінде жеті үлкен күнәні айтады. Яғни азапқа ұшырататын, Алланың қаһарына ұшырататын жеті үлкен күнәні айтады. Сол күнәнің бірі осы жетімге зәбір көрсету, оның малын жеуді пайғамбарымыз үлкен күнәлердің қатарына жатқызған еді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам үнемі жетім жесірге қарайласуды бұйырды. Кімде кім жетім жесірге қарайласатын болса, олардың ас-суына көмек беріп, солар үшін шаралдап жүгіріп қызмет ететін болса, Алла жолына шыққандай сауапқа ие болады деп ескерткен еді. Олай болатын болса, жетімге қарайласу бұл дүниеде де ақыретте де Алланың разылығына бөленетін сауапты да жауапты бір амал екендігін ұмытпауымыз керек. Ардақты пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның тәлімін алған сахабалардың барлығы дерлік осындай сауапты істі жасауға тырысты. Мәселен, хазіреті Умар радиаллаһу анхтың басынан өткен мына бір оқиға бәрімізге де ой салатындығы анық. Хазіреті Умар радиаллаһу анх халифа болған тұсында, яғни бір күні бір облысқа әкім сайлауға бір жаңағы қызметкерін тағайындайды. Бұйрығын шығарады. Сөйтіп столдың басында отырған кезінде оған ел басқару әдісін үйретіп, саясатты түсіндіріп жатқан кезде бір жетім бала келеді. Сонда Хазірет Омар оны құшақтап, көтеріп, маңдайынан сүйіп, бетінен сүйіп, құштарланып оны сипап иіскейді ғой. Әлгі әкімдікке тағайындалып тұрған әлгі азамат сұрайды ғой: «Ей әмірул мүминин, мүминдердің әміршісі, мынау бала сіздің балаңыз ба, немереңіз ба?» дейді ғой. «Жоқ» дейді. «Бұның әкесі қайтыс болған, бұл жетім бала» дейді. «Соғыста қайтыс болған еді» дейді. «А» дейді, «мен сіздің балаңыз екен деп қасам» дейді. «Мен өзімнің балдарымды сіз құсап бүйтіп сүймеген едім, сіз өзіңіздің балаңыз шығар деп сұрап жатқандағы себебім сол ғой» дейді. «Сол жағы мына баланы, кішкентай баланы сондай құштарланып сүйіп отырсыз, яғни оны еркелетіп жатырсыз» дейді ғой. «Мен өзімнің балдарымды олай жасаған жоқ едім» дейді ғой. Сонда Хазірет Омар жағы түсі өзгеріп былай деп жауап береді. Яғни өз баласын, жағы өз баласын мейірімменен құшақтап сүйе алмаған, оны еркелете алмаған, оған жағы мейірім төге алмаған адам бір жерге әкім болып елді басқарады, оларға қызмет жасайды дегенге мен сене алмаймын. Сондықтан да сені әкімді қызметтен қазір босатамын деп Хазірет Омар әлгі жігітті қызметтен босатып тастайды. Яғни пайғамбарымыз айтқандай, расында да мейірімді болғың келсе, жүрегің жұмсақ болсын десең, онда жетімнің басын сипа дейді пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам, және де кедейлерге, міскіндерге тамақ бер деген екен. Хазірет Омар халифа болған тұсында мынандай бір оқиға өтеді. Ол кісінің негізінде бір әдеті болатын, түнде Мәдина қаласының көшелерін аралайтын болған. Сол аралап жүрген сәтінде қаланың шетіндегі бір үйдің қасынан өтіп бара жатқанда жылаған баланың даусын естиді. Қасында өзінің қызметшісі бар. Сол қызметшісі екеуі жағы баланың даусы шыққан үйге қарай жылжып жақындаса, есіктің саңылауынан
ішке көз түседі. Яғни ортада жанып тұрған қазанды, отты үстіндегі бұрқырап қайнап отырған қазанды көреді. Ол қазанның шетінде 3-4 баланың жылап отырғандан көреді. Ал егде жасқа келген бір әйел кісі сол қазанда тамақ істеп жатқан бір кейіпті көреді. Амалсыз балдардың даусын естігеннен кейін барып, есікті жағы тоқылдатып, рұқсат сұрап ішке кіреді. Сөйтіп, жастағы әлгі әйел кісіге Хазіреті Омар халифа ғой, былай деп сұрайды. Апатай, мынау балалар неге жылап жатыр дейді ғой. Сонда әлгі әйел кісі халифаны танымағандықтан, бұл балдар жетім балдар еді дейді. Әкелері қайтыс болған, шешелері жоқ еді. Мынау балдардың жылауының себебі бұлар аш дейді. Аштықтан тамақтары болмағандықтан жылап жатыр дейді. Енді сіз бұлға неге тамақ бермейсіз? Мынау қазанда қайнап жатқан бұл не енді дейді ғой. Сонда әлгі әйел кісі айтады ғой. Беретін ешқандай азығым жоқ дейді. Бұл қазанда қайнап жатқан қара су ғана дейді. Яғни балдарға қазір пісіп болады, қазір тамақ дайын болады деп, оларды тек қана алдарқатып отырмын дейді. Қазір бұлар шаршап ұйықтайды дейді. Мен сол сәтті ғана күтіп отырмын, басқа берер ештеңем жоқ дейді. Неге сіз бұны халифаға айтпайсыз дейді ғой. Ей халифаның бізде бір ісі бола ма? Ол Құдайға өзі жауап береді ғой деп кейіс білдіреді. Өйткені алдына құзырына келіп тұрған халифа екендігін танымағаннан кейін халифаға өзінің ренішін білдіреді. Біздің жағдайымызды сұрамайды ол кісі дегендей. Хазіреті Омар сол сөзді естігеннен кейін әлгі жетімдердің жылап отырған бейнесін көргеннен кейін жүрегі елжіреп, қасында қызметшісін алады да мемлекеттің қазынасына барады. Қоймаға барады. Сол қоймаға барып, бір қаптың ішіне ұнын да салып, шекерін де салып, майын да, тұзын да, барлық керек жарақ тамақтарды салып, белгілі мөлшерде қаражатын алады. Сөйтеді де өзінің қызметшісіне айтады ғой. Ал енді мына қапты менің арқама арқалат дейді ғой. Сонда қызметші ойбай, тақсыр халифа, мүминдердің әміршісі, сіз емес мен көтерейін, сіздің көтеруіңіз болмайды, мен сіздің қызметіңізді арқалауым керек деген кезде Хазірет Омардың мына сөзі ғибрат қалдыратындай сөз еді. Ақыретте осы балдар үшін, осы жетімдер үшін сен жауап бермейсің, мен жауап беремін, сондықтан да арқалат маған деп Хазірет Омар сол Мәдинада орталықтан қаланың шетіне дейінгі әлгі үйге дейін сол бір қап азық түлікті өзі арқалап келеді. Содан сол жетімдердің үйіне кіріп, Хазірет Омар қайтадан қазан ошақты жағып, өз қолымен тағам пісіреді. Жағы түтінге де булығып, сол түтіннің арасына жүріп тамақты пісіріп, өз қолымен сол жетімдерді тамақтандырады. Тамақтандырып болғаннан кейін бұрышта отырады қасында қызметшісімен бірге. Жетім балалардың қарны тойғаннан кейін ойнап күліп, жағы өз арасында жағы шүйіркелесе бастайды. Сонда Хазірет Омар ал енді жүрейік деп қызметкерін сыртқа алып шығады. Сонда қызметкеріне былай дейді ғой. Сен дейді, менің осынша уақыт неге отырғандығын білесің бе дейді ғой. Жоқ, білмедім дейді. Себебі біз жаңа келгенде, әлгінде келгенімізде балалардың, жетім балалардың жылап жатқанын көрген едік. Менің соған жаңа жүрегім шыдамастан, әрі мен жауапкершілікті мойныма алғандықтан бұл балалардың қарнын тойып күлгендерін күттім. Міне, олар қазір қарындары тойып күліп ойнағандықтан енді біздің шыға беруімізге рұқсат деп Хазірет Омар шығып кетеді. Және шығып бара жатып әлгі әйел кісі айтады ғой. Сіз ертең халифаға келіңіз, осы жетімдерге тиісті мемлекет тарапынан қаржы немесе азық-түлік барлығы берілетін болады дейді ғой. Яғни бұл біздің дініміздегі пайғамбарымыздың және оның ардақты сахабаларының жетімдерге көрсеткен қамқорлықтарының бір көрінісі ғана еді. Сол себепті қоғамдағы жетімдерді жылатпайық. Қоғамдағы жетімдерге әрбіріміз мұсылмандық міндетіміз ретінде қамқор болайық. Алланың разылығын алғымыз келсе, ақыретте ана дүниеде ардақты пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламмен көрші болғымыз келсе, сол жетімдерге қамқор болайық. Қолымыздан келгенше оларға мейірімді болайық. Өз қамқорлығымызға алып тәрбиелеуге әрбіріміз атсалсайық. Жетімдер жыламасын, жетімдерді жылатпайық, және де Алланың сүйікті пендесі болуға тырысайық, қадірлі ағайын.